ұлттық банк баржа қазақстандықтарды қырағы болуға шақырады. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, сіз білген және де сіз күткен арнаға қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Ұлттық банк қазақстандықтарға алаяқтардың жаңа схемаларды туралы ескертеді. Қаскөйлер өзінің коммуналдық қызметінің немесе ұялы байланыс операторының қызметкер ретінде таныстырады. Азаматтарға қоңырау шалып, мобильді телефондағы сим-картаның қолдану мерзімі, немесе коммуналдық есептеуіш құралдарының пайдалану мерзімі аяқталғанын хабарлайды. Қазақстан ұлттық банкі 2024 жылы 19 қыркүйекте телефон алаяқтығының күшеюіне байланысты азаматтарға қайта үндеу жасайды деп хабарлайды skifnews.kz ақпарат порталы. Ұлттық банк мәлімдемесіне сүйенсек, бұл мүлдем жаңа схема. Қаскөйлер өзінің коммуналдық қызметінің немесе ұялы байланыс операторының қызметкер ретінде таныстырады. Азаматтарға қоңырау шалып, мобильді телефондағы сим-картаның қолдану мерзімі немесе коммуналдық есептеуіш құралдың пайдалану мерзімі аяқталғанын хабарлайды. Телефон менен әңгіме кезінде азаматтарға олардың қызметін ұзартуға немесе электронды кезекке тұруға болатынын айтады. Әрі қарай алаяқтар ұялы телефонға келген хабарламаны өзіне жіберуді, қауіпті сілтемеге өтіп қосымшаны жүктеуді немесе мессенджердегі жаңа функцияларды іске қосуды, я болмаса дербес еректерін хабарлауды сұрайды деген хабарламады. Видеосы қаскөйлердің телефонға қосылып алғаннан кейін азаматты қаражатын ұрлап, сим-картаның виртуалды көшірмесінің қосып алатындығын айтады. Шоттағы ақшаларды қолданған қылғаннан кейін алаяқтар алданған азаматтар менен қайта байланысып, өздерін ұлттық банктің қызметкері ретінде таныстырады. Сөйтіп екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшаларын орнатып, ақшалай немесе тауарлай кредиттер ресімдейді. Қаскөйлер өз ісінің заңдылығын растау үшін ұлттық банк қызметкерінің қолдан жасалған қызметтік куәлігін, ұлттық банктің жалған құжаттарын, ақша құралдарын сақтандыру немесе банктік аударымдарын жасау үшін хаттар менен реквизиттер ұсынады делінген Қазақстан Республикасы ұлттық банк хабарламасында. Қазақстан ұлттық банкі азаматтарды келесілерге шақырады: қырағы болуға және де күдікті туғызған қоңырауларға сенбеуді. Ұлттық банк қызметкерлері аудио және де бейне қоңырау жасамайтынын, жеке тұлғалардың шотында қызмет көрсетпейтінін, ақша құралдарын сақтандыруменен айналыспайтынын, сондай-ақ халықпенен ақшалай есеп айырыспайтынын қосымша хабарлаймыз. Егер алаяқтық іс-әрекетке тап болсаңыз, тиісті арызбенен Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдарының жүгінуге кеңес береміз. Консультация алу үшін ұлттық банктің 1477 қысқа нөміріне байланыс орталығына хабарласуға болады деген Қазақстан Республикасы ұлттық банкі. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау-саламатты болыңыздар.